Оқиға Молли Мун есімді жетім қыз тұратын Хардвик балалар үйінен басталады. Бұл мекемеде режим өте қатал, ал директор мисс Эддерстон қатал әрі қорқынышты. Ол балаларға ойнауға, тіпті кітап оқуға рұқсат бермейді. Сондықтан түнде балалар жаттығу жасап, жасырыну үшін жасырын түрде кір жуатын бөлмеге кіріп кетеді. Моллидің ең жақын досы Рокки. Ол әрқашан көңілді. Бір күні ол Моллиге ас үйге жасырын кіріп, тамақ ұрлау керектігін айтады. Бірақ олар кездейсоқ шу шығарады. Және мисс Эддерстон оларды қылмыс үстінде ұстайды. Басқа балаларды қорғау үшін Молли барлық кінәні өз мойнына алып, бұл оның идеясы екенін айтады. Жаза ретінде оған апта сайын ванна бөлмелерін тазалау міндеті жүктелген. Келесі күні балаларға ешкімге ұнамайтын балық сорпасы беріледі. Осы кезде Молли Роккиге мектепте таланттар байқауы өтетінін айтып, оны қатысуға шақырады. Өйткені ол музыканы өте жақсы ойнайды. Дәл осы сәтте мисс Эддерстон келіп, постерді байқап қалады да, ойланбастан Моллиге тағы бір жаза тағайындайды. Енді ол да апта бойы ыдыс жууға мәжбүр болады. Кейінірек Молли өз ісімен айналысқанда, Рокки оның көңілін көтеру үшін ән айтады. Молли оны тағы да таланттар шоуына қатысуға көндіруге тырысады. Бірақ содан кейін мисс Эддерстон олардың әңгімесін естіп, ашы шындықты ашады. Бұл жерден кетудің бір ғана жолы бар, асырап алу. Және оның айтуынша, Моллиді ешкім ешқашан асырап алмайды. Бұл қиын жерде Моллиді шынымен қолдайтын жалғыз адам баспанада жұмыс істейтін мисс Тринклберри. Ол Моллиді әрқашан түсінеді, оның көңілін көтереді және оның өзін жалғыз сезінуіне ешқашан жол бермейді. Балалар келесі күні таңертең серуендеуге шығады. Бірақ Молли Мун бірте-бірте артта қалып, жалғыз жүре бастайды. Ол жолда келе жатып, әйгілі жұлдыздың үлкен плакатын байқайды. Бұл Давина Нут. Молли оған қарап, оның ең үлкен арманы бір күні дәл сондай атақты болу екенін айтады. Содан кейін ол кітапханаға кіреді. Онда Люси Логан оны көргеніне өте қуанышты. Бірақ біраз уақыттан кейін ол жерге Нахман есімді біртүрлі адам келеді. Ол 1908 жылы гипноз, бақылау өнері туралы жазылған өте ескі кітап туралы сұрайды. Адамдар туралы. Люси оған бұл кітаптың жоқ екенін айтады. Бірақ ер адам оның алыстан тек осы кітап үшін келгенін айтады. Осы уақытта Молли сол кітапты өзі ғана жете алатын құпия жерде, жасырылған жерден тауып алады. Ол ойланбастан оны оқи бастайды. Дәл осы сәтте Нахман оның қолында кітап бар екенін байқап, оның дәл осы нәрсені іздеп жүргенін түсінеді. Ол бірден Моллидің артынан жүгіреді. Бірақ ол әйтеуір қашып құтылып, кір жуатын бөлмеге тығылып, баспанаға қайта оралады. Ол күні бойы сонда кітап оқып, таңғажайып нәрсені ашады. Гипноз – бұл әркімде бола бермейтін ерекше күш. Оның мұндай қабілеті бар жоғын тексеру үшін, ол айна алдында өзін өзі жаттықтыруға тырысады. Бірақ дәл осы кезде директордың иті Петула пайда болады. Сондықтан Молли мұны өзі үшін сынап көреді. Және таңғаларлықтай ол мұны істей алады. Петула әп сәтте сабырлы және мойынсұнғыш болады. Кешкі ас кезінде балық сорпасы қайта ұсынылғанда, Молли оған мүлдем шыдай алмайды. Ол өзінің жаңа қабілетін пайдаланып, аспазды гипнозға түсіріп, оны барлығына дәмді спагетти жасауға мәжбүрлейді. Бірақ кенеттен кешкі астың ортасында мисс Эддерстон маңызды мәлімдеме жасайды. Ерлі зайыптылар сенбіде үлкен балаларының бірін асырап алуға келеді. Және ол бұл оңай болмайды деп шешті. Ол Молли мен Роккиді ажыратқысы келеді. Молли алғашында өзін бақытты сезінеді. Бірақ Рокки өзінің ең жақын досынсыз ешқайда кетпейтінін анық айтады. Содан кейін Молли оған олардың ажырасуына жол бермейтінін және міндетті түрде жол табатынын уәде етеді. Кейінірек мисс Тринклберри директормен кездесіп, Молли мен Роккиді бірге асырап алуға уәде бергенін еске салады. Ол тіпті егер уәдесін бұзса, ол туралы жоғары тұрған органдарға хабарлайтынын ескертті. Бұл арада Нахман бірнеше шақырым жерде анасымен телефон арқылы сөйлесіп, өзінің нақты жоспарын ашып жатыр. Ол банкты тонағысы келеді. Бірақ ол үшін Молли Мунның дәл қазір гипнозға арналған кітабын алғысы келеді. Сонымен қатар оны қайдан табуға болатынын біледі. Келесі күні таңертең Нахман кітапты қайтару ниетімен баспанаға келеді. Ол ішке кіріп, баспалдақпен көтеріле бастағанда, мисс Эддерстон оны тоқтатады. Өйткені ол күдіктенеді. Бірақ Нахман тез арада сыпырушы болып жұмыс істеуге келгенін айтып, сылтау табады. Еш ойланбастан, Эддерстон оған кәріз цистернасын тазалау бойынша лас жұмыстарды тапсырады. Сол түні мисс Тринклберри қайтып келгенде, Эддерстон одан шамды ауыстыруға көмектесуін сұрайды. Бірақ бұл тұзақ болып шығады. Тринклберри орындыққа көтерілген бойда Эддерстон оны итеріп жіберді де, ол баспалдақтан құлап кетті. Содан кейін оны ауруханаға апарады. Ал қазір баспанада Эддерстонды тоқтата алатын ешкім қалмады. Бірнеше сағаттан кейін бәрі ұйықтап жатқанда, Нахман баспалдақ орнатып, Моллидің бөлмесіне тыныш кіруге тырысады. Бірақ Эддерстон оны ұстап алады. Ал қарсыласу кезінде ер адам құлап кетеді. Келесі күні таңертең Молли өзінің жаңа күшін ең қиын адам мисс Эддерстонға қолдануға шешім қабылдады. Кітапқа сәйкес, гипнозбен іші қатайған адамдарға әсер ету қиынырақ. Бірақ Молли тырысады және таңқаларлықтай ол мұны істей алады. Ол Эддерстонды өз бақылауына алады және оған бұдан былай барлық балаларға мейірімділікпен қарауды бұйырады. Сол сенбіде мектептегі таланттар шоуы өтеді және Рокки сахнаға шыққалы жатыр. Бірақ Молли ол жерде көрінбейді және бұл Роккиді қатты қобалжытады. Өйткені ол онсыз өнер көрсеткісі келмейді. Бұл уақытта Молли досының тағдырын өзгерту үшін өз күшін пайдаланып баспанада қалады. Ол Эддерстонды гипнозға түсіріп, оны қонаққа келген ерлі зайыптыларға Роккидің орнына басқа бала асырап алуды айтуға мәжбүр етеді. Сонымен бірге ол Молли мен Роккиді тек бірге асырап алуға болатындай етіп, жазбаларды өзгертуге мәжбүрлейді. Молли Мун жұмысын аяқтаған бойда сағаттың төбелесін естіп,
кенет таланттар шоуын есіне алады. Ол бірден мектепке қарай жүгіреді. Бірақ ол кезде тым кеш. Рокки оны сонда көрмегеніне ренжіп, сахнаға шығудың орнына жарыстан шығып қалады. Рокки балалар үйіне қайтып келгенде, бұл жұптың сонда екенін көреді. Жақсы әсер қалдыру үшін ол оларға сыпайы түрде өзін таныстырады. Біраз уақыттан кейін Молли де пайда болады. Бірақ ол ең қорқынышты жаңалықты біледі. Рокки таңдалды. Енді ол жаңа отбасымен Лондонға кетіп жатыр. Молли қатты күйзеліске ұшырады. Тіпті дұрыс қоштасуға да мүмкіндігі жоқ. Роккидің де жүрегі ауырады. Өйткені ол Моллидің оны тастап кеткенін сезеді. Осы түсініспеушіліктен ол артына қарамай кетіп қалады. Моллидің қатты күйзелгенін көрген оның достарының бірі оған Роккидің артынан барып, оны Рождествоға дейін қайтаруды ұсынады. Сонымен бірге, Нахман әлі де баспанада және Моллидің кеңседегі құжаттарды қарап жатқанын байқайды. Ол оған жақындап, гипноз туралы кітапты қайтаруды талап етеді. Бірақ Молли оны тоқтатуға рұқсат бермейді. Ол оны тепкілеп, Роккидің асырап алу құжаттарын алып, қашып кетеді. Нахман оның артынан қуды, бірақ кенеттен Петулдің иті оның үстінен секіріп түсіп, оның апатқа ұшырауына себеп болды. Осыдан кейін Петула Моллиді көруге келді. Оны өзімен бірге алып кетуден басқа амалы қалмады. Молли қалаға жеткенде Лондонға бара жатқан автобусты көрді. Ол жүргізушіні сендіру үшін гипноз күшін пайдаланып, автобусқа отырды. Ұзақ сапардан кейін ол Лондонға келіп, жолда бірнеше жаңа достар тауып, қонақ үйде тұрып, ең жақсы бөлмені алу үшін менеджерді гипнозға түсіреді. Келесі күні таңертең біраз тынышталғаннан кейін ол Роккидің жаңа үйінің мекен жайын біліп, онымен кездесуге барады. Ол есік қоңырауын соққанда, Алебастр мырза есікті ашып, Роккиді шақырады. Екі дос бір-бірін көрген бойда қуаныштан құшақтасады. Молли оған енді адамдарды гипнозға түсіре алатынын айтып, онымен бірге баспанаға оралуын өтінеді. Бірақ Рокки бас тартады. Өйткені бұл қазір оның жаңа отбасы. Кетер алдында Молли оған өзі тұрған қонақ үйдің суретін беріп, кейінірек келуін өтінеді. Сол күні кешке Молли Петуламен бірге қонақ үйдің төбесінде тұрып, бүкіл қалаға қарап, өз ойына батып кетті. Енді оның ең жақын досы онымен қайта оралғысы келмесе, ол не істеуі керек? Молли мұн өз бөлмесінде болған кезде Петула теледидарды қосып, әйгілі жұлдыз Давина Ноуттың шоуын көрсетеді. Осы шоуды көріп отырып, Молли мүлдем гипнозға ұшырайды. Өйткені ол әрқашан армандаған барлық нәрсені көреді. Үлкен жұлдыз. Дәл осы сәтте ол Давинаның келесі музыкалық шоуына әншілер мен бишілерді таңдау үшін тыңдаулар өтіп жатқанын біледі. 1 минутты босқа өткізбей, Молли оған қатысуға бел буады. Бірақ ол өнер көрсетпекші болған сәтте бірдеңе дұрыс болмай, тыңдаулар тоқтатылады. Бірақ Молли бас тартудан бас тартады. Ол жасырын түрде студияға жасырынып кіріп, продюсермен тікелей кездесуге барады. Гипноз күшін пайдаланып, ол оны Давинаны өзімен алмастыруға көндіреді. Осылайша, бірнеше минуттан кейін Молли шоудың жаңа жұлдызына айналады. Келесі апталарда оның өмірі түбегейлі өзгереді. Молли енді өз арманын жүзеге асыруда. Ол атақты болады. Фотосессияларға қатысады, үлкен шоуларға қатысады, және қайда барса да, Петула әрқашан оның жанында болады. Гипноздық күшінің арқасында ол адамдарды оңай таңғалдырады, және бірте-бірте ол барлық жерде жанкүйерлерді жинай бастайды. Адамдар оны көру үшін алыстан келеді. Бірақ бәрі көрінгендей мінсіз емес. Молли шынымен өнер көрсетуге тырысқанда, Давина күдіктене бастайды. Өйткені ол Моллидің әні айтады, билей де алмайтынын түсінеді. Бірдеңе дұрыс емес екені сөзсіз. Біраз уақыттан кейін Давина оның киім ауыстыратын бөлмесіне кіріп, оған тікелей сұрақтар қояды. Оны бұл лауазымға ешқандай талантсыз қол жеткізгені үшін алдады деп айыптайды. Молли шошып кетеді де, құпиясын жасыру үшін бір уақытта бірнеше адамды гипноздауды үйрене бастайды. Дәл сол кезде ол бір уақытта ең көбі 10 адамды басқара алатынын біледі. Осы уақытта баспанаға оралғанда Джерри Моллиге қандай да бір жолмен хабарласып, ол кеткеннен бері мисс Эддерстонның біртүрлі әрекет етіп жатқанын хабарлайды. Ол қазір барлық балаларға мейірімділікпен қарайды. Содан кейін ол Моллидің қашан оралатынын сұрайды. Бірақ Молли абдырап, байланысын үзіп қалады. Осы уақытта Молли шоуға бара жатқанда үлкен қабылдауға тап болады. Ол лимузинінен шыға салысымен, оның жанкүйерлері қолтаңба сұрап, оған жақынырақ қарауға тырысады. Бірақ сол тобырдың ішінде оны біреу таниды. Оны теледидардан тамашалаған Нахманның анасы екен. Уақытты босқа өткізбей, ол бірден ұлына телефон соғып, Моллидің қайда екенін дәл айтып береді. Сол күні кешке Рокки жаңа ата-анасының достарына кешкі асқа барады. Онда Алебастр мырза одан өзінің талантын көрсету үшін бірдеңе ойнауын сұрайды. Бірақ тағы да оның жүйкесі көтеріліп, ол ештеңе істемейді. Өзін жайсыз сезініп, мазасызданып, орнынан тұрып кетеді. Осы уақытта Молли Мун сахнаға шығып, барлығының назарын оның көзіне аудару үшін үлкейткіш әйнекті пайдаланады. Осылайша ол залда отырған адамдарды ғана емес, теледидардан шоу көріп отырғандарды да гипнозға түсіреді. Сонымен бірге Рокки жаңа өмірінен қашуды ұйғарып, Молли тұрған қонақ үйді іздеп қаланы кезіп жүр. Театрға оралған Давина Нут Моллидің киім ауыстыратын бөлмесіне жасырын кіріп, оның заттарын ақтара бастайды. Сол жерде ол шындықты білетін болады. Молли жетім. Ол гипноз туралы кітапты да тауып алады. Енді ол Моллидің табысының шын сырын түсінді. Дәл осы сәтте Нахман кітапты ұрламақ ниетпен сол жерге келеді.
бірақ Давина оны тоқтатып, екеуінің арасында төбелес басталады. Шуды естіген күзетші олардың қасына келіп, екеуін де тез жасыруға мәжбүр етеді. Әбігерге түскен Нахман қоқыс жәшігіне құлап түседі. Ол сыртқа шықпақ болғанда, оған анасы қоңырау шалады. Ол оған келесі күні кейбір адамдар банкты тонамақшы болғанын, содан кейін ол барлық гауһар тастарды өзіне қалдыру үшін гипнозды қолдану керек екенін айтады. Бірақ қазір жоспар өзгеруде. Ол оған кітапты ұмытып, оның орнына Моллиді ұстап алып, оның қабілеттерін пайдалануды айтады. Шоу аяқталғаннан кейін Моллиді журналистер қоршап алады. Олар оны қатты мақтайды. Барлығы оның керемет болғанын және оның отбасы оны мақтан тұтатынын айтады. Бірақ бұл сөздер Моллиді ренжітті. Өйткені олар оған Роккиді еске түсіреді. Ол бұрынғы өмірінде атақ-даңқ болмаса да, оның нағыз досы болғанын түсінеді. Сахнада жалғыз отырып, Молли өзінің қателіктері туралы ойланып, барлығын алдағанына өкіне бастайды. Ол киім ауыстыратын бөлмесіне қайтып келгенде, Давинаны сол жерден тауып алған. Молли оның құпиясы ашылғанын түсінеді. Ол кешірім сұраудан тартынбайды және оның орнына отыру қателік болғанын мойындайды. Осыдан кейін Молли үлкен шешім қабылдайды. Ол енді атақты болғысы келмейді. Давина нүтпен татуласқаннан кейін Молли Мун үйге қайтатын кез келгенін түсінеді. Бірақ ол қонақ үйден шыққалы жатқанда, ол тағы да Роккиге тап болады. Петуламен бірге олар баспанаға оралып, достарымен қайта қосылуды шешеді. Кетер алдында Молли Роккиге өзінің қалай танымал болғанын айтып береді. Тіпті оған гипноз туралы кітапты көрсетеді. Бірақ кенеттен Нахман пайда болып, Петуланы тамақпен азғырып, оны алып кетеді. Біраз уақыттан кейін қонақ үй қызметкері Моллиге хат береді. Молли мен Рокки оны оқыған бойда бәрін бірден түсінеді. Нахман Петуланы ұрлап кеткен. Егер Молли аталған жерге жалғыз келмесе, Петулаға қауіп төнеді. Басқа амалы жоқ. Молли Роккиге сыртта күтуін айтып, ішке жалғыз кіреді, бірақ бұл тұзақ болып шығады. Ол кірген бойда Нахман оны тұтқынға алып, өзінің нақты жоспарын ашады. Ол оның күшін банкты тонау үшін пайдаланғысы келеді. Келесі күні таңертең олар Крейг есімді адам мен оның серіктестері банкты тонап жатқан жерге тығылады. Олар гауһар тасқа толы көлікпен шыға салысымен, Молли олардың алдына шығып, оларды бақылауға алу үшін гипнозды қолданады. Осылайша, ол оларды көлікті Нахманға тапсыруға мәжбүрлейді, ал екеуі қашып кетеді. Бірақ олар Роккидің жасырын түрде көлікке мініп, олардың соңынан ергенін түсінбейді. Біраз уақыттан кейін олар қоймаға жетеді. Сол жерде Молли Нахманнан уәдесінде тұрып, оны жіберуін сұрайды. Бірақ Нахманның мұндай ниеті жоқ. Ол Молли мен Петуланы торға қамап қояды. Ұрланған заттарды қарап отырып, олар тек көзді сканерлеу арқылы ашылатын қойманы табады. Бірақ олар ештеңе істей алмай тұрып, басқа ұрылар пайда болып, Нахманға шабуыл жасайды. Осы кезде таң қалдыратын шындық ашылады. Олардың бірі Нахманның туған анасы. Ол Крейгпен басынан бері бірге жұмыс істеген. Ол толық бақылауда және Моллиге енді ол үшін жұмыс істеу керек екенін айтады. Олар Моллиді қауіпсіздікті айналып өтіп, қойманы ашу үшін гипнозды қабілеттерін пайдалануға мәжбүрлейді. Олар барлық гауһар тастарды алған бойда, әйел өзінің ұлы Нахманға опасыздық жасап, оны Молли мен бір торға қамап тастайды. Нахман өзінің анасының оған опасыздық жасағанын түсінгенде шошып кетеді. Осы кезде Молли Мун Роккидің жол бойы оның соңынан ергенін түсінеді. Олар бірге ешқандай күдік тудырмай, тез арада қашу жоспарын жасайды. Рокки Моллидің тіпті шағылысу арқылы адамдарды гипноздай алатынын есіне алады. Сондықтан ол айна әкеліп, оны жүк көлігінің алдына қояды. Осылайша Молли өз күшін қауіпсіздік жүйесіне әсер ету үшін пайдаланады. Содан кейін ол дүрбімен барлық қылмыскерлерді бір көлікте ұстады. Бостандыққа шыққаннан кейін Молли де Нахманға көмектесіп, оны барлық гауһар тастарды қайтаруға көндіреді. Содан кейін ол жасырын түрде полицияға хабарласады және қысқа уақыт ішінде барлық қылмыскерлер қамауға алынады. Бәрі реттелгеннен кейін Молли мен Рокки баспанаға оралады. Кетер алдында Молли Нахманнан енді не істейтінін сұрайды. Ол қылмыс өмірін артта қалдыратынын айтады. Өйткені ол анасына ұқсағысы келмейді. Қазір оның отбасы да, достары да жоқ. Бірақ содан кейін Молли мен Рокки оған жалғыз емес екенін және оларға кез келген уақытта бара алатынын айтты. Содан кейін екеуі баспанадағы балаларға рождестволық сыйлықтар сатып алып, Петуламен бірге автобуспен қайтады. Олар келе салысымен барлық балалар оларды қуана қарсы алады. Ақыры олар үйлеріне қайтты. Біраз уақыттан кейін мисс Тринклберри де қайтып келеді. Ол ауруханадан шығарылды. Молли оны көргеніне өте қуанышты. Содан кейін ол тағы бір жақсы жаңалықпен бөліседі. Мисс Эддерстон енді директор емес және сол күні баспанадан кетеді. Молли онымен қоштасуға барады. Бірақ іште ол Эддерстонға енді оның гипнозы әсер етпейтінін түсінеді. Ол кетер алдында Моллиге баспанаға келген күннен бері аман есен сақталған кейбір ескі заттарын қайтарады. Содан кейін Молли кітапханаға барып, гипноз туралы кітапты қайтарады. Сол жерде ол Люси Лаганмен кездеседі. Ол кітапты Молли тауып алу үшін жасырған өзі екенін айтады. Молли оған шын жүректен алғыс айтып, баспанаға оралады. Ақыры сол күні кешке Молли Рождество кешін барлық достарымен және мисс Тринклберримен бірге қуанышпен атап өтті және алғаш рет өзін үйде сезінді. Сонымен, бұл фильм сізге қалай ұнады? Төмендегі түсініктемелерде өз ойларыңызбен бөлісіңіз. Егер сізге бұл қысқаша мәлімет ұнаса, осы сияқты таңғажайып оқиғаларды жіберіп алмау үшін бейнеге лайк басып, арнаға жазылуды ұмытпаңыз. Келесі видеода кездескенше